Әзере, ты дәрімені сонымен не болды? Адам ағзасына пайдалы 13 дәруменінің ішінде Д дәруменінің маңызы зор. Сонда Д дәруменінің не пайдасы бар? Д дәрумені сүйегіміздің өсуіне, жақсы оқуымызға көмектеседі. Сондай ақ ол вирустармен күреседі деп жазылып тұр. Сонда мен соны ішкен кезде бірден ақылды болып кетем бе? Бірден ақылды болып кетпейсің. Менің анықтамалығымда ондай ақпарат жазылмапты. Сондықтан жәрдем ағайдан сұрайық. Табылған ақылы, жәрдем ағай, айтпеңізші. Сәлем, достар! Д-дәруменінің пайдасы өте көп. Мысалы, ол біздің есте сақтау қабілетімізді жақсартады. Көңіл күйіміздің көтеріңкі болуына жауап береді. Сүйегіміз мықты болу үшін де Д-дәрумені керек. Ол вирустармен күреседі, қан айналымды жақсартады. Яғни, жүректің қызметіне көмектеседі. Артық салмақтың алдын алады. Демек, сау болып өсуімізге өте пайдалы дәрумен.